жаңа айналадағы оппозиция дегенді айтып қалдыңыз. Бейбітшіліктің бесігі тербеліп тұрсын дедіңіз. Өтпелі кезеңнің қаупін айттыңыз. Шекараның сыртындағы мәселе Мұхтар Әблязов. Апта сайын алаңға адам алып шығады. Жанболат Мамай елдегі. Апта сайын халықты алаңға шақырады, аштық жариялаймыз дейді. Бұлар батырлар ма? Олар да ордың ішінде болса айырмашылығы неде көптен? Мен батыр деп есептемеймін. Әрине, ақшасы көп адам қай жерде тұрып айғай салса да дауысы дүниені дүркіретеді. Ақшасы көп адам, бар адам айғайласа естіледі. Әбілесовтің орнынан жоқ адам айғайлап көрсетші. Соны халық естей ма? Айтшы, естімейді ол. Е, қойшы дейді. Дұрыс па? Ал айғайлаудың да мағынасы болады. Айдалаға айғайлау бар, дөйдалаға айғайлау бар. Айдаланың адресі бар, жоқ дегенде айдала деп айтасыз. Ал дөйдаланың адресі бар ма? Сол сияқты бар екенмін деп жеке бастың 5-10 теңгесі үшін билікті белден баса аламын, немесе беліне салмақ сала аламын деп сайтаны ойлар. А ұлтты ойлайтын адам олай ойламайды. Ұлтты, рухты олай ойламайды, мен білемін. Мүмкін қателесетін шығар, бірақ бүйтуге болмайды. Ең бастысы сол бір қазақтың маңдайын сүйіп, бір қазақтың ақынын, руханиятын, әдебиет мәдениетін, тарихын құрметтеп, қошеметтеп Құрандай қадірлей алды ма екен, мысалы? Сондай азаматтар. Мысалы, шетте жүріп, қазақты қамын ойлаған сияқты болып, қамқор болып, қолдағыштарды айтамын деп. Шіркін. Түсінсе қойдың деп. Түсінсе. Ол саясат. Мен өзім бұл саясатқа жоқпын, бірақ жүрегің ауырады. Саясат деген өте оң болған нәрсе. Оның да біздің руханиятымызды, байлығымызды, ұлттық қадір қасиетімізді, қазынамызды түгендеп алмай тұрып, анандай дүниені қыра салам, жоя салам, бақытты ел қылам. Мен тыраштан кіммен жарысамыз? Мысалы, 50 ел, 30 ел кім керек? Кім керек? Алдымен сен өзің адам бол, қазақ болып ал. Дәстүр салт, әдет ғұрпыңмен қазынаңды, тарихыңды, бүкіл руханиятыңды, байлығыңды реттеп, сол қалыпқа келіп, ұлт дейтін ұстынға ие бол. Одан кейін барып талас. Шерхан ағам айтпақшы, алтын сандықтың үстінде жалаң бұта тұрған халық біз ғанамыз. Алтын сандықтың үстінде жалаң бұта тұрған. Кім керек ол? Айыпты кім? Бізде 30 жылда сол. Экономиканы, байлық алып сатып, аладор бар халағандардың кесірі. Алып сатарлық, сауда саттық, алаяқтық. Бізде сатқындық десе, жүрегіміз зырқ ете түсетін намысшыл еліміз. Саудаға жоқпыз, бірақ саудада сарттан озып кеткен халықпыз. Сарттан озып кеттік саудада. Жер сату, ел сату, досын сату, туған бауырын сатып кетіп атқандар бар. Байлық үшін. Осы сатқындық 30 жылда жемісін берді. Бұрын аладыру арқылы билікке жету, білімге жету бар еді ғой. Алаяқтық арқылы сатқындық, сауда сатып бар. Ал қазір Құдайға шүкір келе жатыр. Біліммен билікке жетуге болатындығын на сенетін, біліммен билікке жетуге болатындығына сенетін, біліммен бақытты болуға болатындығын сезінетін ұрпақ өсіп келеді. Мен соған қуанамын. Жақсы. Саясатты айттық, қайта ораларымыз руханиятқа бір соғайық. Қараңыз. Мынадай бір сіздің өміріңізде мистика болған екен. 12-13 жасында Мұқағали Мақатаев жүре түсіме кірді дейсіз.
Birinde маған қалам сыйлап жатты дейсіз. Бірінде бейтінің басында Құран оқып отыр екен дейсіз. Бірінде жазушылар одағында бетпе-бет сөйлесіп отыр екенбіз. Сол кезде Мұқағали Мақатаев маған былай деді: "Сен ақын боласың, ақын өтірік айтпайды. Жазушы өтірік айту мүмкін" деді. Дедіңіз. Жазушы өтірік айту мүмкін дегенді жазушылар одағы төрағасының орынбасарынан естіген қалай бұл? Бұл Мұқағалидің енді түс қой, аян түс. Біз білмейміз енді, сіз ғана білесіз соны. Bu yerde Muhan'ın benim topşılağanım, benim ena tüsüme, ayan tüske komentari yazmayım. Bunu da bolu mümkün de, jormayım. Bırak sen joruğa mäjür qıp otsın. Jazuşlarda körkem dünya qoy. O yerde her türlü aytılat. Mesela Muhtar Öwezovtun Abay Jolun qara. Şındıqtı aytasın. Abay Құнанбайға қарсы келіп, жаға жыртысып, әкесімен таласты деп ойлайсың ба өмірде? Жоқ. Мысалы. Сол сияқты көркем дүние өтірік жазылады. Өтірік деген мынандай бір қиянат өтірік емес, пәндәуі өтірік емес, көркемдік шындық деген болады. Көркем дүние ол қиялмен туады. Поэзияда көркемдік бар. Бірақ жазушы мен ақынның арасы 20 минут дей бәрібір. Ақын қиып түседі. Бағанағы Жәркен көкемнің, Жәркен Бөдеш мемлекет сыйлығы бұйырмай кеткен, нағыз мемлекет сыйлығына лайық бір ақын болса Жәркен Бөдеш. Жәркен бір өлеңі бар: "Мен қара жер емеспін, сатылып кететін. Мағжан да емеспін, атылып кететін. Қара жер құнарлық үшін сатылып кетті, ал мағжан сатылмаған үшін атылып кетті." Осыны сен әңгіме қып, повесть қып жаз, басқа болып шығады. Поэзияда қандай өткір қылыштай. Мен осы араны ақ қарасын айырып айтты деп ойлаймын. Өтірікші деген сөз емес, анандай пәндәуи өтірікшілікке келмейді ол. Мұқағалидің себебі ол Мұқағали. Сен ақынсың, ақын өтірік айтпайды дейтін бар. Сол позициядан айнаған жоқпын деп ойлаймын. Жақсы. Қазіргі жазушылар одағының жағдайы қалай? Құдайға шүкір, біз енді одаққа келіп 3-ші жыл болды. Соның 2 жылы пандемиямен келе жатыр ғой. 2 жыл онлайнмен. Қанша дүниеміз бар еді. Мысалы, 1 жылдың өзінде біз одаққа келдік 12-ші наурызда. Сол дүркіреген наурыздан бастадық. Одан кейін Талдықорғанда, Қарағандыда жастар форум өтті. Мысалы, қанша жастарды қабылдадық. Евразия форум өтті. Азия форум өтті. 45 мемлекеттен қатысқан. Бір жылдың ішінде. Одан кейінгі үлкен жоспарларымыз бар еді. Мынау пандемия қысқартты. Тарының аузына сыйғызғандай қылды ғой. Бірақ соның өзінде онлайнмен талай шаруалар атқарылып жатыр. Осы жерде бір жақсы қозғадың, айта кететін нәрсе. Мұхтар Шаханов ағамыз 700 жазушы бар. Соның жетеуі ғана ақын жазушы, басқасы түкте емес. Аларымыз, ақсақалдарымыз айтты, соның керегі бар ма 700 жазушы деген көп қой. Ал 800 болдық. Ал 800-ден қанша қалдық? Осы 1,5 жылда. 100-ден астам қаламгер кетті. Бір ақын өлсе, жазушы өлсе, сенің ұлтыңның ойы, рухы, намысы, әңгімесі, бүкіл қазынасы бір ақынмен кетіп жатты. Алталаш арулап шығарып салатын ақындарымызды алты адам шығарып салған күндер болды. Мысалы, бұған мемлекет
tarafından, birlik tarafından tas süken jörün ağır kara şağırağa kaygırıp köngülüydü gürük. Bu da ağır kaza. Jüzden astam kalamgerden ayrıldık. Jene ırı elden ağızında jürgen tulğalar, kalaktın, kazaktın ülken kalamgerler, kazınalar ketip atır. Bizge oğay emes. Kün sayın kaygırıp köngül aytıp jürtka. Ya bizge kaşan köngül aytıp bilik. Hükümet kaşan kolda o. Mesela kaytıs boğan adamga aynalayın dep köngül jubat oytadı koy. Kayırın beresin deydi koy. Kazak kanşa sağlaklarından, ardaklarından, ayağullarından ayırlı batır. Ol el biletini al bilmeytin kanşa milyon getip atırmız. Aa, salmak odaqa tüsü batır. Sonun bärin online rejiminde ya karantinin talap tertibine say maskımız tağıp alıp 6 adam ergetse bir 10 adam jılap çıktap çıkarıp sağ atırmız. O oñay mı? Jaqsı. Ağır närse, ağır närse. Sonuçta da odaqtın joba jospurları Kudayga şükür endi ülken başlık kuramın keldik, biraz şarvalar atkarlı. Keli jatır, atkarlılatın şarvalar köp. Çirkin mına dünya, sel aşılsa, jarkıda kalatın, jaqsı dünyalar bar. Jaqsı.